Aslı Osman, қоғам қайраткері, ғалым, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Менің анам, сүйікті анам Ağca Paşa kızı. 1906 yıldarıma sonday dünyaya gelgen eken, ol Kap Tağının yeteginde Gruziyanın Akhırkalak deyitin audanında onun endi tabiqatı da jeri de tastı tağlı bolıp keledi eken, bırak men onu bilmeyim, estigimşe. Al marhum akim Ali Söyün ulu Osmanov oldu sol Kafkaz'da kelgen endi özlerinin jastık şağı bolğan şağar üylengeni üylengenden keyinge dünyaga Kudayga şükür 3 ul 3 kızdı alıp kelgen 3 ul 3 kızdın da ağ sütün berip mäpelep өсүргөн, бирок менин анам балдарынын дүйнөгө алып келген менен онча кызыгын көргөн жок. Анамыз эрте кайтыш болду. 1945 жылы кайтыш болду. Ол кезде биздин эсимде ондай иш нерсе жок. Менин онун үстүнө бизди жер аударды. Анау Kafkaz'dan 44-cü yılı Kazan ayının 14-ünde ol kezde men endi jas balamın onday iş nersen bilmeymin bırak sol köşkendördegi ağırtpalık jağdaydı barlığın tartkan tauqumetti körgün korluqtarın akemiz anasız öskünden keyin ba bizge onça aytpadı elden estigenimiz bar bilgenimiz bar so köşürüp kelgende bir ay boyu poyiz bolganda da ol mal tasaytın vagondarga bir vagonga bir neşe üydü artıp kelgen bugün endi 6 bala ne şerge az kiyerge kiyim bolmay jol jönöke su poyiz onu toktagan jerinde su almay endi kıyınçılıktardı körüp kalıktın birazı jol jönöke ülgündör de bar kömüksüz kalgandar da bar sonu menin Kudayga şükür aytöör 1945 жылы келіп Қазақстанға, қазақ топырағына табандары тиген, сол кезде қазақтың да жағдайы ауыр, халықтың жалпы қысыда қатты болады екен. Сол кезде бұндай машине дәнеңе де жоқ. Әрбір неден бекеттен, станциядан өгіз арба мен ат арба менен көшіріп алып барып менің қазағымның сол дарқандығы, кеңдігі ішкімді жатсынбай, бөлмей, жармай, соларды апарып, паналатып, бір бөлмелері болса, бір бұрышын, екі бөлмесі болса, біреуін беріп, әйтеуір бір үйді беріп, өзін соларды паналатып, бөлмей, жармай сөйтіп ұстаған. Ендігі қиындық сол анамыз енді келіп, орналасып сөйткен кезде 45 жылы қайтыс болған. Қайтыс болғаннан кейін әкеміз алтауымызды анада болды, әкеде болып бағып өсірді. Мен соға дейінгі анамыздың өзінің берген тәлімі, тәрбиесі бар шығар. Оны мен енді жас білмеймін, шын есте алмаймын. Одан кейінгі қасіретті қиындықты әкеміз онша бізге айтпады, өзі үйленбеді, өзі сол бізді бақты. Менің үлкен апам бар еді, Гүлсара дейтін марқұм мол апам сол бізге аналық қамқорлық жасады. Жыртығымызды жамады, шейкімізді пісірді, оған қамқорлық жасаған көршіміз қазақ айтпеке жеше дейтұғымыз. Енді көшіп келгенде ол кезде қазақтың да онша жағдайы болып тұрған жоқ еді, бірақ солай болып тұрса да қамқорлық жасап бізге әйтеуір несін берді, көмегін қамқорлығын жасады. Дүниеде адамдыға
akıl var, minez var. Minez akılğa bağınu kerek. Sol kazaktın boyundağı mehirimdilik, kayırımdılığı, sol mehirimdilik, kayırımdılıkta bizge de körsetip, bizde de adam qatarına kostu. Biz bir anadan 3 yıl 3 kız biz, aldıngı üşümüz ülkendere okuyamay kaldı, keyinge üşümüz okuduk. Adamda adam ететін еңбек. Сол үлкен аға апаларым масақ терді. Ол кезде ашаршылық жоқ, кетін киім, шетін асың жоқ. Қазақ өзінің барының жартысын жарып, бүтінін бөліп жедік біздермен бірге. Сонда жазда масақ теріп, ол масақты да тергізбейтін. Алғы шөптің басын деп, әйтеуір Құдайға шүкір. Сол менің мектеп жасына жетіп, мектепке оқуға бардық. Бізді бірақ әкеміздің керемет бізге берген бағыт, бағдары, тәлім, тәрбиесі сол болды. Бізді біздің ұлттың онша оқытпаса да, бірақ алдыңғы үшеуінің жағдайы келмей, жағдай масақ теріп бізді асыраудың амалын жасады. А біздер үшеуіміз мектепте оқыдық. Сол кездегі менің енді қазағымның ерекшелігі бізді бөлмеді, жармады. Әзірбайжан деп те кеудемізде не терген жоқ, не бөлген жоқ. Сол өздерінің бір перзентіндей көріп, біз сол үшеуіміз оқып шықтық. Бірақ біз үшеуімізді жақсы оқыдық. Ол енді ортамызға да байланысты. Әкеміздің үйдегі берген тәлім тәрбиесіне де байланысты. Адамның өзінің тағдырдың берген саналысына да байланысты. Мүмкін біздің ана тартқан тауқымет ба, не енді ол бала кезінде ондайды ұқпайсың, не әкем ондайды, дүниеге тура осылай болып келген сияқты болып, солай болып тәрбиелендік. Енді есіміз кіріп, кішкентай мектепке барғаннан кейін ана жора жолдастарымыз, олар менен бірге ойнап, бірге жүріп, енге ендер маған сенсеңіздер тіпті ана дегенді айтуды да білеміз оны, ал дәл сол ана әкеміз әке де ана да болып сүйді. Әкемнің енді кереметтігі бізді жетімсіретпеді. Енді кейін есейген кезімізде әкемнен сұраймын ғой, енді үйленбедің ба сондай дегенімде, жоқ, мен үйленсем онда сендер бәрің бет-бетіңмен кетер едіңдер, кім қарайды етін, сендерге қарамайтын еді деп сол сүйтеді. Соған енді әкемнің бізге оқы деп те желкелемеді, оқыма деп те етегімізден кері тартпады. Ен әкемнің ғажаптығы сол, далада қазақша сөйлеңдер, үйге келгенде әзірбайжанша сөйлеңдер, келім кетім болады, сол келім кетімнен ұят болады, өз тілдеріңді сөйлеңдер деп сол сөйтеді. Менің енді әкем өзі оқымаса да, бірақ ана кітапты оқи алатын, әріпті жеке-жеке сұрасаң білмейді, а бірақ жалпы оқитын. Ана өзінің елінде де сондай әпежебіктер қызметте істеген адам екен. Өзінің сол жора жолдастары сондайлар болған. Сөйінген әкемдегі керемет қасиет, сол кезде сол Кавказда да ауыр жағдайлар болған, әкем складта істеген, бірақ өңкей бір жетім, жесір, жетіспей жатқандарға сондай не береді екен. Бір ұс бидай болса да, ана әзірбайжандар алжапқышы болады, сол алжапқышының алдына не қылатын, алжапқышына соған ұрлап алып кетсе де әйтеуір бір ұс соң көрмеген сияқты болып сол сөйтеді екен. Сондай сол бойындағы адами қасиеті содан бізге де берген тәрбиесінен солай болып өстік. Енді әкенің, шешенің, адам баласының өмірге келгеннен кейінгі оның баланың өсуінде де қайсында болса да рөлі зор. Рөлі зорлығы дүниеге қалай алып келсе, сол өзінің қоғамына лайықты адам болсын деп өсіреді, тәрбиелейді. Ал енді ол балада сол әке шешесінің адал еңбегін ақтаған да бар, ақтамаған да бар. Ал өз басым біздер сол әке шешеміздің еңбегін ақтауға тырыстық. Анамыздың несін көрмесек те, ақ сүтін емдік, оның әлдейін тыңдадық, бірақ
сол аналық мейірімге қанбадық. Ал әкеміздің өзі де жас кетті 69 жылы, 63 жасында ма, бір сондай сондайда. Дегенмен оған да шүкіршілік жасаймыз. Әкесі, әкесі, шешесі тіреп тұрғандар да не оқи алған жоқ, не жөнді тәрбие алмағандар да бар. Оған қарағанда Құдайға шүкір, Әзірбайжанның қыздарының ең алғаш оқып, қатарға қосылып жүрген менмін. Бірақ менің оның әкемнің несі болған менен, менің төңірегім, ортам, қазағымның, ұстаздарымның әділ адал еңбектері маған еткен мейірімін, қайырымы, одан кейінгі менің мына жоғарғы оқу орнына келіп түскендегі, содан кейінгі аспирант болып, ол аспирант кезіндегі Қазақстан Республикасының корреспондент мүшесі, ғалым, қазақ тілінің негізін салушылардың бірі де, бірегейі де Ахмеди Искаков деген қазақтың шұрайлы да құнарлы тіліменен мені сусындатып, қазағымның мейірім қайырымның арқасында осы дәрежеге жеттім. Әкемізден көргеніміз бар. Әкем тегі кейде қыздарын бізді ерекше сүйіп, әкемізге бір нәрсе деп айтатын кезінде, ау жаным деп те айтады, кейде ана деп айтады. Анасына бір анасымен тілдесіп отырғандай, қыздарға сондай бір мейірімде, қайырымда етін әкеміз. Енді сүден күйінгі, енді ана анасыз болғаннан кейін ба, шын біз балаларына, перзенттеріне деген бір басқаша болды. Жағы үшеміз оқыдық, үшеміз оқи алмай қалдық. Бір ұл екі қыз оқыдық. Сонда ана екі қыз біз, ана ұлдан көрі бізге ақшаны көбірек беретін. Енді оны да біз, бірақ ол кездегі студентте, балада біздер бәріміз бір экономдап, ұстап, мен жинап-жинап, жаңа ақша жасап, соны қайттан апарып әкеме берем. Енді ұқыптап ұстаймын да, сүдін кейін барып, ол қайтадан сөйтіп бізге беріп ал сүйтетін. Ол жағынан, ол жоқ, әкеміз үлкен. Әкем, анамыз тұрмақ, өзінің әке шешесін, өзінің бауырлары, кейбіреулері үйленбей әскерге кеткен, сол бауырларының, балаларының өзіне өзі қандай қиын болса да, соларға қамқорлық жасайды. Сүдін кейін біздерді де солармен таныстырып, бір-бірлеріңе жақын бол дейді. Ұлттың бойындағы адами асыл қасиетті қалай болған күндеде сақтай білуіміз керек. Сол ұлттық қасиетті бойымызға сақтай алмағандықтан біздің сол рухани дүниеден кемшін тартып жатқанымыз менің түсінігімде сол. Ал ендігі сол қазақ әдебиетіне мақала жазғанмын. Білім әлемдік болу керек. Тәрбие ұлттық болу керек. Әр бір ұлттың өзіндік ерекшелігі бар. Жаратылысымызда тағдыр бәрімізді адам қылып жаратқан, бірақ ол адамдардың да әр қайсында тілінде қандай өзгешілік болатын болса, оның дінінде де, оның жан дүниесінде де сондай айырмашылықтар бар. Оны сақтай білгенде жөн көрем. Мысалы, мен қазақтың арасында өстім. Қазақтың бойындағы адами тазалық, пәктік, сол үшін мақтанып айтамын. Қазақ тумасынан таза, арамдықтан ада, қиянаттан шет. Шынайы адам дүниеге тағдыр сені адам қылып келтіргеннен кейін сол адам болып қалуың керек. Адам болып қалудың ең негізгі нышаны оның адамгершілігінде. Адамгершілік деген нәрсе ол адамның ниетінде. Қазақ, малымды алсаң ал, бірақ ниетімді алма деген. Ниетінде ал, ұяты әркімнің өзінің бетінде болу керек. Имандылығың әркімнің өзінің жұдырықтай жүйрігінде болу керек. Сені тағдыр адам болып жаратқаннан кейін, тағдырдың адам баласына тартқан сыйы да ол сенің тілің. Әрбір ұлттың өзінің әдеті, ғұрпы, салты, тағдырдың алдындағы сенің тазалығың, пәктігің, ең адам таза болу керек, адал болу керек. Адалдықтың шамы дарияның астында да жанады.